Әрі қарай спорт жаңалықтарымен әріптесім Айбек Қабылша таныстырады. Кеш жарық, Айбек. Елімізде тайквандодан халықаралық турнир басталғаны белгілі. Қазақ тайквандошыларының аяқ алысы қалай? Рахмет, сағыныш, армыстар, құрметті көрермен. Алматыда жыл сайын республикалық дәрежеде өтетін тайквандошылардың бұл бәсекесіне биыл Өзбекстан мен Қырғызстан спортшылары келіп, турнир халықаралық мәнге ие болуда. Спорт әлемінен келіп түскен осы және өзге де жаңалықтар менің алдағы топтамамда. Алматыда тайквандодан республикалық ашық турнир басталды. Женіс спорт клубының жүлдесіне арналған жарысқа Өзбекстан мен Қырғыз елінің де спортшылар келіпті. Жастар мен жасөспірімдер және ересектер сайысына еліміздің ең мықты деген тайквандошылары қатысып жатыр. Мыңнан аса үміткер екі күн бойы Балуан Шолақ сарайында төселген татамиде бірнеше салмақ дәрежесі бойынша сынға түседі. Жарыстың тағы бір ерекшелігі осы жарыста топ жарған өрендер спорт шеберлігіне үміткер атанады. Сонымен қатар ұлттық құрамаға қосылуға мүмкіндік алады. Біздің спортшыларымыздың деңгейін, олимпиадаға деген өздерінің көзқарастарын жеткізетіндей, соған апаратындай сонда бір енді жолдарын жасап жатырмыз. Бұйыртса, сол бір өз бір жақсы азамат, мықты Қазақстан туын жоғары көтеретіндей, сондай сол салада еңбек жасап жатырмыз енді. Қытайдың Ухан қаласында өтіп жатқан Азия чемпионатында қазақстандық 5 сайшылар Токио олимпиадасының 2 жолдамасын ұтып алды. Ерлер арасындағы жекелесінде Павел Ильяшенко 4-ші орыннан көрініп, кешенді сынның лицензиясына қол жеткізді. Әйелдер бәсекесінде Елена Потапенконың жолы болды. Қазақстандық 5 сайшы құрлық біріншілігінде 12-ші орынға ие болып, Токио олимпиадасына қатысуға мүмкіндік алды. Қазір Қазақстан құрамасының спортшыларында жалпы саны 25 жолдама бар. Бір апталық үзілістен кейін құрлықтық хоккей лигасы жалғасын тапты. Демалыс Барысқа жақсы әсер еткен секілді. Бұған дейін қатарынан 5 ойында ұтылған Елорда командасы кеше Северсталға қонаққа барып, 2-1 есебімен овертаймда жеңіске жетті. 20-шы минутта Кирилл Капустин есеп ашып, айдын иелерін алға жетеледі. Барыс 3-ші кезеңде қарымта қайтарды. Эрик Тенгриди таразы басын теңестірді. Овертаймда Антон Сагадеев шешуші шайбаны соқты. Елордалықтар 32 ұпаймен шығыс конференциясында 6-шы орында келеді. Ертең Андрей Скабелка шәкірттері Мәскеудің Динамосына қонаққа барады. Лондонда теннистен жылдың қорытынды турнирі өтіп жатыр. Ұтыс қоры 9 миллион долларды құрайтын жарыстың алғашқы жартылай финалисі анықталды. Үздік 8-дік арасындағысында Доминик Тим келесі кезеңге шықты. Австриялық теннисші Новак Джоковичпен кездесіп, тартысты өткен матчта 6-7, 6-3, 7-6 есебімен жеңіске жетті. Енді сербиялық спортшы жартылай финалдың 2-ші жолдамасын Роджер Федерермен сарапқа салады. Бұл ойын әлемдік рейтингке де әсер етуі мүмкін. Егер Джокович Федерерге жол берсе, Рафаэль Надаль жылды 1-ші ракетка болып аяқтайды. Мендегі спорт жаңалықтар әзірге осы. Сағыныш, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Айбек, ал біз жалғастырамыз.